Соңғы ақпарат. Спорт денсаулық кепілі десе де еліміздегі спортпен шұғылданатын сауықтыру орындарында біраз мәселелер болып отыр. Осы тақырып төңірегіндегі Қазақстан Республикасы спорт және дене шынықтыру істері жөніндегі агенттік төрағасы мәжіліс өткізді. Ерван Қожақапановтың айтуынша, спорт саласында көп өзгерістер енбек. Сонымен қатар дене шынықтыру орталығында жаңа құрал жабдықтармен жабдықталмақ. Алдағы бейнематериалдан қараңыздар. Спорт инфрақұрылымының өсімі байқалғанымен елімізде спортты құрал жабдықтардың және оқу орындарымен тұрғылықты жерлерде жаппай демалыс орындарында әсіресе ауылдық жерлер мен кәсіпорындарында спорттық мүліктердің көлемі жеткіліксіз. Ал 2,5 мың мектепте спорт залдары мүлдем жоқ. Спорт инфрақұрылымы тек 44% құрап отыр. Әлі де 700 мыңнан астам шаршы метр инфрақұрылым жетіспейді. Дамыған мемлекеттерде сыныптан тыс спорт секцияларына қатысу 80% құраса, біздің елде бұл көрсеткіш жартысына да жетпейді. Бізде бұл көрсеткіш 27% ғана. 27% ғана. Себебі осы қосымша сыныптан тыс сабақ беретін мұғалімдерде мұғалімдерге базалық жалақыдан 45% ғана төленеді. Агенттік басшысы үкімет отырысында елімізде де дене шынықтыру сауықтыру кешендері мен спортты құрал жабдықтар үшін модельдерді шығаратын зауыттың құрылысы жоспарланып отырғанын айтты. Ал бағасы шарықтап тұрған спорт секцияларының құнын балаларын бергісі келетін кез келген ата-ананың қалтасы көтермейді. Спорт инфрақұрылымының жеке меншік иелері осы спорттың жетпеген пайданы алып, әрине бағаларын көтереді. Ол нарық, бұнымен біз ештеңе істей алмаймыз. Бұқараны жаппай спортпен айналысуға тартуды мемлекет басшысы 20-20 жылға дейін 30%-ға жеткізуді жүктегенді. Енді үкімет бұл тапсырманы жатпай тұрмай орындамақ. Премьер-министр Серік Ахметов құзырлы органдарға жаңа оқу жылында мектептерді аптасына 3 сағаттық міндетті дене тәрбиесі сабағын енгізуді жүктеді. Обязательное занятие неделю 3 часа. Обязать акимов и структуры образования довести их, там, допустим, до такого-то, до 15-го года, до стандартов, для того, чтобы у детей была возможность до 3 часов. Сондай-ақ спорт және дене шынықтыру істері агенттігіне 1-қыркүйекке дейін республикада бұқаралық спортты дамыту бағдарламасын министрлер кабинетінің қарауына енгізуді тапсырды. Балдәурен Жұмабекова, Антон Лещенко, Паврика жаңалықтарынан.